еркектік қабілетті күшейтуге көмектесетін табиғи өнім табылды. Қайың шырының құрамында көптеген дәрумен, минерал және басқа да пайдалы микроэлементтер бар. Бұл туралы медицина ғылымының кандидаты, токсиколог Михаил Кутушев айтып берді. Маманың сөзінше, қайың шырыны еркектік қауқарды күшейтеді. Қайың шырыны ер адамдардың денсаулығына оң әсер етеді. Бұл сусынды үнемі тұтыну тестостерон өндірісін қалыпқа келтіріп, либидоны арттыратын болады және аталық бездердің белсенділігін жақсартады, дейді ол. Сондай-ақ, токсиколог қайың шырыны несе байдағыш және отсыздандыру әсеріне екенін, ішектің жұмысына оң әсер ететінін, бауырды тазартатынын жеткізді. Оған қоса, бұл сусын жүкті әйелдерге және холестерин деңгейі жоғары адамдарға пайдалы. Қайың шырыны саулық пен жастықтың нағыз эликсирі. Оның құрамында иммунитетті жақсартуға ықпал ететін В тобының дәрумендері: калий, магний, кальций, сапониндер, бетулин, эфир майлары, 10-нан аса органикалық қышқылдар және фитонциттер бар. Қайың шырыны холестериннің сіңуін тежейді, сәйкесінше қанның тазаруына ықпал етеді. Оның себебі оның құрамында сапониннің болуы. Қайың шырыны асқазанның қышқылтұзушы қызметін ынталандырады, сондай-ақ оның құрамында ферменттер бар. Шырының бұл қасиеттері оны асқазан ретке келтіргісі келетін адамдар үшін керемет сусын етеді. Қайың шырынының калориясы да көп емес, 100 грамға 25 қана калория. Құрметті достар, сіздер қайың шырынын қаншалықты жиі тұтынасыздар? Еркектерге қайдағы нәрсе секілді энергетиктерді ішкенше, осы қайың қышқылын ішуге кеңес беремін.